Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек шарды хабар армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Мұрат Мұхамедов. Қадірменді көрермен, бүгінгі әңгімеміз жалпыұлттық референдум төңірегінде өрбейді. Сондықтан студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, әдеттегідей бізбен байланысқа шыға аласыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Мұрат Бақтиярұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Жалпы ата заңға өзгерістер енгізу туралы жалпыұлттық референдумның өтуіне де аз уақыт қалды. Қазір барлық өңірде осы республикалық штабтың өкілдері өздерінің жұмыстарымен жүргізіп жатыр. Референдум туралы қоғамның не ойлайтынын зерттеп зерделеп отырсыздар осы күні. Референдумның стратегиялық мән-маңызына халық тереңдеп барып жатыр ма? Осы төңіректе өзіңіздің ойыңызбен бөліссеңіз, көпшіліктің пікірлері қалай? Жақсы, сұрақ өте орынды. Жалпы референдум деген соңғы 27 жылдың көлемінде бірде-бір рет болған жоқ. Бізде тәуелсіз Қазақстанда референдум екі рет болды. Біреуі 1995 жылы сәуір айында президенттің уәкілеттілігін ұзарту туралы бір референдум болды. Екінші 1995 жылы 30-шы тамыз айында жаңа осы қолданыста конституцияны қабылдаған кезде референдум болып сол конституцияны сонда қабылдадық. Сондықтан да 27 жыл бойы референдумның тетігін біз пайдаланған жоқпыз. Енді қазір өмір орнында тұрған жоқ қой. Қазір көп өзгерістерге соңғы 4 айдың ішінде, қаңтардан бері осы 4-5 ай кетіп баратыр, 5 айдың ішінде біз мүлдем бөлек мемлекетте өмір сүріп жатқандаймыз қазір, мүлдем өзгердік. Біз осы кезге дейін көп жағдайларда енді ол қоғам болғаннан кейін болып жатады, авторитарлық биліктің ең шыңды шегінде біз жеттік. Авторитарлық билік, сонда да авторитарлық биліктің өзі бір адамға бүкіл жағы басқарудың бүкіл тетіктерін бір адамға біз бердік. Сонда да оның кезіндегі 90 жылдардың аяғына дейін оның плюс жақтары болды, оны жоққа шығара алмаймыз. Бірақ енді 2002-2003 жылдардан бастап авторитарлық биліктің теріс жақтары әсерлері қоғамға өзі әсерін тигізе бастады. Ол экономиканың дамуына да, саяси реформа жасауға да. Бізде бірінші кезекте лозунг болды, ұран бірінші кезекте экономика, екінші кезекте саясат деген лозунг болды. Енді мына ғылыми тілмен алсаң кезек, экономиканы қоғамның базисі дейміз, базисі және саяси жүйені оның қондырмасы дейміз. Біз базисті алға жіберіп алдық та, мына қондырма саяси жүйе артта қалып қойды. А бірақ дамыған мемлекеттерде керісінше мына саяси жүйе мен жаңағы экономикалық базис екеуі қатар жүріп отыру керек. Кейбір жерлерде баланс кей жерлерде саяси жүйе алдап отыру керек мына экономиканы алға итеру үшін. Сондықтан да кешегі үлкен оқиғалардың барлығы, тәртіпсіздіктердің барлығы түптеп келген кезде осы саяси жүйедегі көптеген олқылықтардың әсері болды. Сондықтан да президент өзінің кешегі наурыз айындағы жолдауында қоғамның саяси жүйесін реформалау туралы өзінің баяндамасын 90%-ға дейін саяси жүйені реформалау. Сонан кейін кеше енді соңғы өзінің ассамблеяда сөйлеген сөзінде бұны біз халықпен шешейік, халыққа салайық деп осы референдум салды. Референдум басты мақсаты конституцияның 98 бабының 33-31 бабы толыққанды өзгереді және екі бап толыққанды тағы екі бап қосылады. Сонда үштен бірі конституция өзгереді деп отыр. Демек бұл жаңа конституция деп айтуға болады. Еліміздің жаңа конституциясы, республикамыздың жаңа конституциясы. Сондықтан да осы конституцияны парламентте қабылдау болады. Бірақ президент өзінің өкімімен бұны парламент емес, бұны біз халықтың талқысына салайық, халық бұны талқысын деп. Сондықтан да біздің келген мақсатымызда көптеген жұмысшы органдар құрылып жатыр ғой, олардың барлығы осы конституцияға өзгерістерді референдум емес, конституцияға өзгерістерді талқылау, түсіндіру. Біздің келген мақсатымызда сол конституцияға өзгерістер, қандай өзгерістер бар, бұрын қалай еді, қазір қалай болады, оның әсері қалай болмақ келешекте. Сондықтан да соны талқылау, соны халыққа, елге түсіндіру. Әрине халықтың көпшілігі біледі. Сондықтан да конституцияның референдумының ең басты мақсаты осыны халықтың талқысына салып, осыны қолдау не қолдамау. Қолдау не қолдамау. Қолдамай жататын болса, онда қалады. Қолдап жататын болса, онда бұл қабылданады. Сондықтан да біз енді былай опроста жасап жатырмыз социологиялық. Сонда халықтың басым көпшілігі конституцияға өзгерістерді қолдайды, референдумды қолдайды. Жалпы түзетулерді қабылдау толығымен бұл халықтың еркіне байланысты. Әрине, халықтың ерік жігеріне байланысты.
ерік жегені байланысты. Сондықтан да конституция бұл біздің күнделікті өміріміз ғой, бізге көрінбейді. Бірақ біздің жүріп тұруымыз, біздің қарым-қатынасымыз, біздің құқықтық барлық салалардың барлығы осы конституциямен реттеледі. Ол бәрімізге тиісті. Барлық отбасына тиісті, адамдардың жеке өз бастарына тиісті нәрселер. Соның барлығына халық немқұрайлы қарамайды, сондықтан бұған халықтың көпшілігі келеді, өзінің дауыстарын береді деп есептеймін. Көпшілік қалай дауыс берсе, шешім солай қабылданады. Әрине, солай болады. Енді осы ретте қазір көпшіліктің көкейінде жүрген сұрақ бар, оны мен сіздер өздеріңізде жиі кезігіп отырсыздар. Бүгін мына экранды пайдалана отырып, тағы да осы сауалға жауап берсек, өйткені көп жағдайда мына дауыс беруге барғанда бюллетеннен тек бір сұрақ бір ғана сұрақ қойылады. Ол сұрақтың не қолдаймын, немесе қарсы емеспін деген екі ғана вариант. Мәселен, халық енді осының ішінде бір өзгерістердің бірін қолдап, екіншісіне қарсы болуы мүмкін ғой. Осы жағдайда не істеу керек? Бұл көп талқыланған мәселе. Бұл енді заңгерлермен де, сарапшылармен де көп талқыланды. Сондықтан да ең бастысы конституцияның негізгі баптары, адамға тиісті баптарының барлығын, оның ішінде әрине тілді қосу керек дейді, ассамблея тарату керек дейді, жаңағы елорданың атын ауыстыру керек дейді, толып жатқан мәселелер бар, оның бәрін қосуға да болады, оның бәрі бар. Бірақ ішіндегі осы конституциядан келешекте біз осыны қабылдап алатын болсақ, онан қалды конституция бас заңымыз ғой. Сонан кейін мына жағында осы конституциядан шығатын заңдар қабылдана бастайды. Ол партиялар туралы, сайлау туралы, тағы да басқа толып жатқан заңдар. Тарайтын заңдар бөлік ол қабылданады, парламентте қабылданады. Сондықтан да мына жерде негізгі жаңағы былайша айтқанда негізгі комплексті түрде негізгі келген кезде бұл мына жаңа қоғам құруға тиісті баптардың барлығына өзгерістер бар. Оның ішінде мен үшке бөлеремін. Бірінші, билік арасындағы бөлісті оңтайландыру. Мысалы, биліктің үш тармағы болатын болса, оның үстінде президенттің билігі тұратын болса, соның ішінде президенттік биліктердің басым деп айтпай-ақ қой, президенттің біршама бөліктерін оны парламентке, үкіметке беру. Мысалы, президент осы кезге дейін бүкіл билікті қолына жинады ғой. Соның ішінде оны ауыл әкімдері, аудан әкімдерінің, облыс әкім, қала әкімдерінің шешімдерін жоюға дейін оның қажеті бар ма президентке? Соны жоғары тұратын, мысалы, үкіметке, қала аудан әкімдерін облыстық жаңағы әкімдерге жолдау. Бұл бір. Екіншіден президент көп жағдайларда президенттің туған туысқандарының барлығы биліктің айналасында жүрді. Ал соның бәрін алып тастау. Заңмен, конституциямен белгілеп қою. Ол үлкен нәрсе. Президенттен үлгі алу керек. Президенттен үлгі алу, президенттің туған туысқандары болмайтын болса, келешекте әкімдердің де, министрліктің де туған туысқандары квазигосударственный секторда істемейді деген сөз. Өйткені президент те істеп тұрған жоқ, біз оны конституцияны белгіледік. Енді тағы бір үлкен мәселе, бұл президенттің екі мерзімде ғана президент болып сайланған. Басы алтын болса да, екі мерзімнен артық ол сайлауға, президенттікке сайлауға түсе алмайды. Демек, келешекте президент екі мерзімге болатын болса, келешекте біз министрлерімізде, облыс әкімдерімізде ол басы алтын болса да, екі мерзімнен артық әкім болып ала алмайды. Біз оны соттарға кетірдік, соттың төрағалары, аудандық, облыстық, қала соттың төрағалары екі мерзімнен артық істей алмайды, басы алтын болса да, соттың төрағасы болып. Сондықтан да біз бұны президентке келгеннен кейін келешекте бәлкім біз бұған да келерміз. Өйткені биліктің ауысымы, биліктің ауысып отыру үдерісі бұл өте керекті нәрсе. Ол жаңа қан келеді деген сөз, жаңа идеялар келеді деген сөз. Сондықтан да бұл да президенттің құзыретін шектеген көптеген баптар осы конституцияның ішінде бар. Бұл бір ма? Екінші, бұл азаматтарды билікке тарту. Азаматтарды билікке тарту. Бұрын мысалы, біз тіптен мен таң қаламын да енді, біз енді оған кезінде таяқта жедік, осыған пікір айтамыз деп. Мысалы, біз бұрындары аудандық, қалалық, облыстық мәслихаттарға бір мандат округтен депутаттар сайлайтын тұғымыз. Ол партияға ене ма, партияда бола ма, оған байланысты емес. Біз оны бардық та 2019 жылы конституциялық реформада, мен осы неде қарсы шықтым, осыған қарсы шыққанда пікірімізді айттық, қалыс қалдым. Біз коммунистік партияны қайтадан орнатпайық та, коммунистік партияны өттік қой 70 жыл бойы. Сондықтан да бір партияның монополиясын беруге болмайды Нұр Отанның. Сондықтан да осы мына конституцияда ең үлкен нәрсе мына партияда жоқ адамдарда аудандық, қалалық, облыстық мәжіліске түсе алады. Мәжіліске түсе алады.
Biz енді ойлап едік, мәжілістің депутаттары 50-де 50 болады деп. 50 мажоритарлық жүйемен, 50 пропорциялық жүйемен. Бірақ енді әзірге 70-те 30, бұны да біз қолдауымыз керек. Келешекте мен ойлаймын, жарты-жарты болады. 50-де 50 болады келешекте. Сонда да бұның өзі көптеген мына орталықтағы биліктердің бәрін жергілікті жерлерге беру туралы мәселелер. Мысалы, конституцияда бар. Яғни билікке келу үшін белгілі бір партияның мүшесі болу. Мүше міндетті емес. Ол міндетті емес. Мысалы, аудандық мәслихат. Яғни қарапайым азаматтың, қарапайым өзінің іскер болатын болса, елдің арасында өзінің беделі болатын болса, жақсы идеясы болатын болса, аудандық, қалалық мәслихаттарға партиялық тізім бойынша емес, былайша өте беруіне болады. Ал енді облыстық мәслихаттың депутаттарының 50-де 50 жасады. 50 партиялық тізім, 50 жаңағы мажоритарлық жүйемен. Сондықтан да бұл да келешекте көрейік, бұны да көру керек келешекте қалай болатын. Сондықтан да маған көп сұрақтар береді. Жаңада беріп жатыр. Конституция көп өзгермей ме деп. Осы кезде дейін біз конституцияны 5 рет өзгерттік. Мен мына көрермендерге, бірақ ол кезде референдум емес, парламент өзгертіп отырды. Иә, көрермендерге айтуым керек. Жалпы біздегі тамаша конституция 93 жылы 28 қаңтарда қабылдаған конституция Францияның конституциясынан біз алған едік. Негізгі 70% Францияның конституциясы. Бұнда бізде мемлекетіміз президенттік мемлекет болған жоқ, бұл парламенттік президенттік мемлекет болды. Басқару. Өйткені көп тетіктердің бәрі, көп құзыреттердің бәрі парламенттің қолында болды. Бірақ сол кезеңдерде 2 жыл, 3 жыл бойы, осы 95 жылға дейін біздің көптеген нарыққа келетін заңдарымыз парламентте жылдам жатып қалды. Мен оны кейін көрдім. 6 ай, 7 ай, ол керек заң. Бірақ айтыс, тартыс парламентте жатып қалды. Сондықтан да сол кезеңдерде бәлкім осы 95 жылға заң келген шығар. Ол кезде неге депутаттардың үні естілмеді ме? Сол кезде естіліп жатты ғой. Естіліп жатты. Енді сіздер жас болған шығарсыздар, мен білеміз ғой, сол кезде де енді студенттер мектепте оқып жүрдіңдер, сол кезде де депутаттардың несі естіліп жатты. Біз 95 жылы конституцияны алып келдік. Бұл конституцияда тікелей президенттің үстемдігі, президенттік құзыреті өте күшті конституцияны әкеп орнаттық. 95 жылы 30 тамыздағы. Бұнда парламенттің рөлі, үкіметтің рөлі төмендеп қалды. Бүкіл биліктің тармақтан реттеп отыратын бірақ орган ол президент. Тек президенттің құзыреті күшті болды. Енді бір адамға бергеннің нәтижесін көріп отырмыз ғой. Сондықтан да бұл енді келешекке үлкен сабақ. Енді сондықтан да осы конституцияда президенттің құзыреті әлде де күшті. Мен тағы да айтам. Президенттің құзыретін біз супер президенттен президенттік өттік деп жатырмыз ғой. Бірақ президенттің әділет құзыреті өте күшті. Осы конституциядан қабылдаған жағдайда да президенттің құзыреті қалады. Бұл қатып қалған нәрсе емес қой. Сондықтан да мысалы Американың конституциясы осы кезге дейін 27 рет ауысқан екен. Бізге 5 рет ауысты. Сондықтан да ол заманның ағымына, талабына сай конституцияны өзгерткенде тұрған шеше жоқ. Егер сол халықтың, көпшіліктің сұранысына жауап беретін мәселелер болатын болса, онда тұрған шәрше жоқ. Мысалы, Францияның конституциясында талай өзгерді, Ресейдің конституциясы өзгеріп жатыр. Сондықтан да онда тұрған шәрше жоқ. Сондықтан да ең басты сол конституция халыққа қызмет жасайтын болу керек. Адамдарға артықшылық бермеу керек. Биліктің адамдарына, президент болсын, жаңағы үкімет болатын болсын, жекелеген адамдарға артықшылық бермеу керек. Сондықтан бұл үлкен мәселе. Сондықтан да халық былай түптеп келген кезде осындай ірі қаймақтары осы конституцияның ішіндегі соған келген кезде халыққа енді түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр ғой. Халықтың көпшілігі оны біледі да. Сондықтан да меніңше осы сайлауға референдум келеді. Халық сайлау деп айтады, бірақ референдум ғой енді. Былайша сайлау деп айтады, референдумға келеді, сосын өзінің даусын береді. Ол қарсы бола ма, болмайтын болса қолдай ма, ол енді әркім өзі шешеді. Ең басты нәрсе осыдан туатын келешекте сайлау әлі талай болады ғой. Халықтың қазір билікке деген сенімі төмен екенін мен айтуым керек. Біз не жүргізіп жүрміз, біз төмендетіп алдық. Оған кінәлі биліктің өзі. Сондықтан да халықтың билікке деген сенімін ояту үшін, соны сендіру үшін біз сайлаудан бастауымыз керек, сайлау әділетті өту керек. Ең басты нәрсе, біз сайлау туралы заң қабылдаймыз. Осы алдымызда сол кезде сайлау әділетті өтетін болатын болса, соның біз тетік механизмдерін жасап, соны жасататын болатын болсақ, халық сайлауға сенетін болса, онда халық ойлайды, менің берген әрбір бюллетенім, менің даусым ұрланған жоқ, мына белгілі партияға, белгілі адамға бар деп ойлайды. Әңгіме сонда. Осы ретте мен қоғам белсендісі, облыстық қоғамдық кеңестің мүшесі Болат Нұрхажаевтың осы әлеуметтік желіде жариялаған бір жазбасын оқып бергім келіп отырған. Жаңа әңгімеңізге орай оқып шығайын. Халықтың сайлау науқанына деген немқұрайлылығы бұрынғы екі сайлау нәтижесі өрескел бұрмалануы, яғни бәрібір өздері шешеді, сондықтан оған біз қатысып легитимдік берудің қажеті қанша дегеннен шығар дейді.
Егер біз ең болмаса осы референдум шынайы өтсін десек, халықты тағы да сондай ойда болмасын десек, әуелі сайлау туралы заңға өзгеріс енгізуіміз керек еді. Алайда тағы да арбаны аттың алдына жегіп қойып асығып жатырмыз. Жалпы біздегі сайлау нәтижелері біріне бірі ұқсас. 80% адам қатысып, оның 70%-ның ожақ бұжағында дауыс берілетіні жергілікті басшылардың жұмысы сайлау нәтижесі бойынша билікті қолдаумен бағаланатынды. Қаншама сайлау заңы бұрмалануы туралы видео фактілер салынды, пачкалеп бюллетенді тіпті жәшікке салмай, белгіленбеген түрде қоса салынған санаған туралы да жазылды. Кім жауапкершілікке тартылды? Сөйтіп отырып, референдум әділ ашық болады деп, кім кепіл береді деген өзінің сауалын жолдаған еді. Иә, Болаттың пікірлерімен келісуге болады, енді шындық бар. Өз бізде көріп жүрміз ғой енді. Сондықтан да ол мына референдумды өткізіп алғаннан кейін сайлау туралы заңға міндетті түрде өзгерту енгізеді. Менің енді жеке өз пікірім, бұл сайлау әлі бізге кеп түскен жоқ. Сайлау комиссиялары, әлі талай саяси партиялар құрылар, сонда сайлау комиссияларда сол саяси партиялардың өкілдері болу керек. Мысалы, 7 партия ма, 8 партия ма, әр сайлау комиссиясында сол партиялардың өкілдері болу керек. Бақылаушылар, сайлау әр мыңдаған жаңа сайлау пункттері болады, құрылады, сайлау комиссиялары болады. Сонда сол бақылаушылардың барлығы нанда партиялық өкілдерінен бақылаушы болу керек. Сонан кейін бюллетенді міндетті түрде бұрынғыдай емес, бюллетенді мысалы 1000 сайлаушы келді, 1000 сайлаушының бюллетенін ашады ғой. Ашқаннан кейін, неткеннен кейін соның алдында мына бюллетенді көрсету керек. Мысалы, мына пәлеше мына партияға берілді, енді мынаған берілді деп. Сонда ана сайлау комиссияларының бақылаушыларының көзі жеткеннен кейін барып, оны протоколдап, оны хаттамалап жазу керек. Сол кезде ғана халықтың көзі соған жетеді. Біз соған алып келуіміз керек. Сайлауды бетімен жіберетін болатын болсақ, онда оның құны көктейін. Ол болмай қалады. Халық сенбейді. Сондықтан да ең басты нәрсе сайлауды әділетті өткізуден бастауымыз керек. Адам әрбір сайлаушы менің дауысым осы жерге маңызы бар деген ойда болу керек қой. Ол көптеген өркениетті елдерде солай. Біз қараған, біз кешегі Украинаның өзі, біздің бір мемлекеттің қойнауында болдық қой, шейін елінде болдық. Украинаның өзі Зеленский сайлаған кезде әрбір сайлау бюллетеніне дейін таласты. Біз Американы былай қояйық. Еуропа мемлекеттері солай. Сондықтан да сайлауға адамның біздің биліктен бұрын біз сайлауға біздің халықтың әділет жүретініне соның көздерін жеткізіп, соған сенімін ұялтауымыз керек. Сол кезде бізде сайлау әділетті. Сол кезде саяси бәсеке дұрыс болады. Саяси бәсеке дұрыс болған жерде барлығы рет-ретімен дұрыс болады. Қоғам арасында күрмеуі шешілмей тұрған күрделі мәселелер көбейіп бара жатыр. Неге? Ол күрделі мәселе, бұл кеше бүгін емес. Ол күрделі мәселе соңғы бір 10 жылдың көлемінде басталды. Ол күрделі мәселелер. Сұрақ туындайды. Қазақстан байлық жөнінен аса бай мемлекеттердің бірі. Барлық жағынан бай мемлекеттердің бірі. Біздің байлығымыз қайда? Бізге қоямыз осы сұрақты. Біз қайда кетіп жатырмыз? Байлықтарымыз қайда кетіп жатыр? Неге азғанда ғана халықпыз, бір жапырақ халықпыз? Айтады ана араб мемлекеті мысалы Эмираттарда пәден $1000 жыл сайын береді. Ана мемлекетте бетеді, Норвегияда мұнай мемлекет бетеді дейді. Шында да сұрақ өте орынды халықтың қойып отырған. Біздің байлығымыз қайда? Қайда кетіп жатыр? Неге біздің зейнетақыларымыз төмен? Неге біздің жалақыларымыз төмен? Неге біздің жолдарымыз төмен? Неге бізде пәтер кезекшілігі, пәтерге деген кезекшілік өте көп? Неге бізде азық-түлік қымбат? Ол толып жатқан мәселе. Әлеуметтік мәселе, ол таусылмайтын мәселе. Сондықтан да ол жүйелі түрде біз кемшіліктер жібердік. Билік тарапында жүйелі түрде шешілетін мәселе жүйелі түрде шешілмей қалды. Сондықтан да оны келешекте шешуге болады. Мен бір не айтайын. Қазір мына әйелдердің зейнеткерлік жасы, осындай біздің қоғамда әйелдердің зейнеткерлік жасын 60-ке апаруға не итермеледі? Иә? Біздің қазақ қоғамында Европаны алға кетіреміз, Американы алға кетіреміз, бірақ олардың тұрмысымен біздің тұрмыс сәйкес келмейді, екі түрлі ғой. Сондықтан да осы мәселе қазір үкіметте қаралып жатыр. Меніңше бір оң шешімі табатын сияқты. Екінші, біздегі инфляция, өте көп инфляция. Сондықтан да ол инфляцияның ең басты нәрсесі біз товар шығаратын мемлекетке айналмай қалдық. Товар шығаратын мемлекет жоқ бізде, товар шығара алмадық, еш нәрсеміз жоқ. Неше шығармай қалдық. Біз тек шикізатпен голландық мұнай аурумен ауырдық біз. Соңғы осы 2004-тен бастап біз мұнай аурумен ауырдық. Мұнай көп шығардық, мұнайдың ақшасын алдық, жібердік, офшорға жібердік, кетіп ауырдық. Сондықтан да біз осы мәселені қазір үкіметте бағдарлама жасалып жатыр. Енді именно аграрлық мемлекетке айналу, аграрлық шаруашылықтарды қайтадан қалпына келтіру мәселелерін алға қойып жатыр. Қазақстанда абсурд. Қазақстан етті сырттан алу, Қазақстан кейбір ауыл шаруашылық тауарларын сырттан алу, осындай ұлан ғасыр мемлекетте абсурд па? Абсурд қой.
Mümkün emes bol degen de. Eger tabaş karatıp emekke aytanlatan bolsak, biz bunday jadayga inflyasiyaga orunbas edik. Sonuctan da bunun bizim jiberip algan kemşiliklerimiz, ol ökümettik jiberip algan kemşiligi, ol parlamenttik jiberip algan kemşiligi. Men oylaymın, 2-3 yıldın köleminde bul bir jobaga ketiruge bolat. Biz men bilem jüye bar kazir. Sol jüye boyunca bizdegi büdjettik mekemelerdin aylıktarı pay etapını köbeyet. Kazir dergeler mugandardın aylığı köbeyip jatır. Dergelerdin aylıktarı köbeyet. Sizlerdin jurnalistlerdin aylığı 2025-ке дейін sizler 1000 dollarga dейін aylık alatın bolat. Memlekettik ne de istedin jurnalistlerin aylığı. İnflasyonu ağızlıktuğa baylası. Aylık köbeyse inflasyon köbeyedir. Ağızlıktuğa baylası da hükümetin kazir karama-karşı iş araları kazir başlık kalınmadır. Şimdi kurik. Mınanı kabul davalayık. Ondan кейін он шақты заңға біз өзгерістер енгіземіз. Алла бұйырса келесі жылдары бәлкім сайлау болып қалуы мүмкін мәжіліске. Мен білмеймін, болып қалуы мүмкін, қабылдағаннан кейін. Болып қалғаннан кейін жаңа парламентпен, жаңа үкіметпен, үкіметтің өздері құрып алады. Содан кейін енді ары қарата жұмыстарын, шаруаларын жасайды. Үміт болу керек адамда, үмітсіз болмайды. Сол үмітіміз осы жаңа референдумның өткізілуі болып отыр. Енді конституцияны жаңа сөзіңізде айттыңыз ғой, 3-тен 1 бөлігі қайта жазылады, жаңаланады. Енді осы жерде мына 33 бапқа 56 түзету енгізіледі дедіңіз. Оның ішінде мынау жердің иесі де киесі де халық болады деген. Бір халыққа өте бір жақын мәселе айтылып отыр. Бұған дейін енді мемлекеттің меншігі саналған. Осы турасында ана 93 жылғы қаңтар 28 қаңтарда қабылданған конституцияда жер халықтық деген баптар бар тұғын. Жер қойнауы байлықтардың барлығы. 95 жыл ол артта мемлекет бешке шықты. Бұл жер халықтық болу деген кешегі 2016 жылғы жерге байланысты даулардан басталып айтылып келеді. Сондықтан да мына конституцияға арнайы оны кіргізді. Қазір жер және жер қойнауларында бүкіл байлықтармен тізбей қояды. Солардың барлығы халықтық, бірақ мемлекет сол халықтың алдында меншік құқығына ие болады. Бұны түсіндіруіміз керек. Мысалы, жер біз кодексте жаңалаған қабылдаған кезде жер оны шетелдікке және Қазақстан азаматтары жер сатуға болмайды. Біз жазып қойдық. Жер шетелдіктерге сатылмайды және Қазақстан азаматтарына да сатылмайды. Мына жайылымдық жерлер, егіндік жерлер ол мемлекеттің меншігінде болады. Басыбайлы болмайды. Басыбайлы сатып ала алмайды, бірақ соны пайдалану құқығына ие болады. Бір жылдарға 20 жыл, 30 жыл құқығына ие болады. Сондықтан да мына жерде мысалы бір ауданның әкімі, бір шаруалар келіп, мына жерге біз мал ұстаймыз, егін егеміз дейтін болса, бошатқан жер болатын болса, әрине аудан әкімі оны конкурс ұйымдастырады, оны аукционға салады. Сол кезде сол жерді уже аудан әкімшілігі соны мемлекеттің халықтың атынан сол жерге ол беретін адамға береді, бергенде арендаға береді, жалға береді. Сол ана бапқа енгізіп отқан сол мемлекет меншік құқығына ие болады деген сөз сол. Мемлекет болғанда аудан әкімдері, қала әкімдері ғой, не болатын. Министрлер кейде ауыл шаруашылығы министрлігі кейбір жерлерде өзіне алуы мүмкін. Мынаны біз қорық жасаймыз деп. Сол кезде уже министр шығады мемлекеттің атынан. Біз сол деп айтып отыр. Оны халық көп жағдайда түсінбеуі мүмкін. Мына жерде мемлекет меншік иегісіне меншік құқығына ие болғаннан кейін оны шетелге сатады, анаға сатады деген ол болмайды. Ол болмайды. Оны біз кодекске жазып қойдық. Жер шетелдіктерге сатылмайды деген оны асы жазып қойдық. Ол сатылмайды жер. Сондықтан жаңа халықтың арасында дұрыс пікір қалыптасу керек дейсіз ғой. Жер сатылмайды. Шетелдіктерге жер сатылмайды. Сосын мына адам құқығына байланысты да ата заңда айрықша айшықталды. Яғни бұл өлім жазасы мына конституцияның алынып тасталынып отыр. Көп жағдайда халықтың арасында мына қазір педофилизм өте кейінгі жылдары өршіп кетті ғой. Сол кезде өлім жазасы болғаны дұрыс еді дегенде пікірлер парламент мүшесі ретінде, жалпы азамат ретінде, енді шынында да ана сәбилерді зорлық, зомбылық көрсету, терроризм, қасақана бірнеше адамды өлтіру, ол енді ауыр жаза олар. Сондықтан да оларға әрине өлім жазасы қалғаны дұрыс еді. Бірақ біз ана Европалық хартияға кірдік, оған қол қойған мемлекеттерді біріміз. Сондықтан да ол көп мемлекеттерді Европада өлім жазасын алып, ең ауыр жаза оларда мәңгілік өлуге шығып түрмеде отырғызады. Ауыр жұмысына сала түрмеде отырғызады, ол да жазаның бір түрі. Сондықтан да өлім жазасы енді хартияға енгеннен кейін европалық құндылықтарға біз ұмтылғаннан кейін енді оны алып тастап отыр, бірақ ауыр жаза ретінде адамды өмір бойы түрмеге отырғызу ол қалады. Енді адам уәкілі туралы, құқықтарын қорғау уәкілі туралы бұл енді керек, өйткені
адамдардын укуктары европалык мемлекеттерде, мына дамыган мемлекеттерде бир жолунда турат. Ал кандай адам болмасын, анын укуктары турат. Сонда адам өзүнүн укуктарын бузулган кезде прокуратурага барады, бас сотко шагымданады, конституциялык сотко барады, казыр жаңадан курулатын. Энди адам укуктары болгон кезде, ал сол адам укуктары аркылуу ал европалык нелерге өзүнүн укуктары тууралуу айтууга болгон укугу бар. Сондуктан да Европа жаңагы адам укуктары деген вакилеттиктин муну кийингизип атканы өтө дурус. Керек нәрсе. Өткені біздің конституцияда ең бірінші адам, адамның өмірі және адамның құқықтары мен бостандықтары деген сөзді біз бірінші бапқа жаздық. Сонда адамның құқықтары мен бостандықтарына байланысты мәселені адам құқықтарының уәкілділігі туралы бір өз алдына бөлек жаңағы адамды енгізіп, адам болғанда лауазым енгізіп, соған арнайы уәкілет беріп, оған жаңа қол сұғылмаушылық туралы иммунитет беріп, өз алдына бөлек жасап атқан мен дұрыс деп есептеймін оны. Сосын мынау әділдікті орнататын конституциялық соттың өмірге келіп жатыр. Бұл біздің иә бұрын болған. Жалпы осы конституциялық соттың рөлі. Мысалы мен мысалы азамат аудандық сотта бір іс бойынша сотқа қатысты, ұтылып қалды. Одан кейін облыстық сотқа келеді, одан да ұтылып қалды. Ол одан кейін баратта амал жоқ жоғары сотқа барады. Жоғары сотта ұтылып қалды. Енді ол кімге барады? Бітті, нүктесін қойды. Ол айтады, менің құқым бұзылды дейді. Менің құқым бұзылды. Сонан кейін оның баратын жері жоқ. Қайда барады ол? Бұрынғы конституциялық кеңес оны жасай алмайды. Оның құзыреті жоқ конституциялық кеңесі. Сондықтан мына конституциялық сотты құрып жатқаны, ол енді ана жоғары сотқа тәуелсіз. Оның айтқанын орындамайтын конституциялық сот 11 адамнан тұратын конституциялық сотқа айтады, менің құқықтарым бұзылды. Мен мына сотта ұтылдым, менің мына дұрыс емес маған кетеп, конституциялық сот жоғары соттың шешімдерін қайтадан қарап, қайтадан зерттеу жасап, содан кейін ананы бұзуға толыққанды конституциялық сот мүмкіндігі бар. Ана азаматтың конституциялық құқықтарын бұзды. Мынандай мынандай жерде деп, егер жаңағы дұрыс соттамайтын болса, дұрыс етпейтін болса, онда конституциялық сот. Сондықтан да кез келген мемлекетте, дамыған мемлекеттердің көпшілігінде конституциялық сот институты бар. Сондықтан мына конституцияда біз соны қайта кіргізіп отырмыз. Ол өте дұрыс. Оған жалпы мына прокурор да жүгіне алады, иә? Кез келген адам. Бұрын жүгінетін тек парламенттің бір белгілі бір несімен, сонда президент қана жүгінеді конституциялық кеңеске. Сосын депутаттар, парламент депутаттарының, мен қазір несі саны есім жоқ, бір бөлігі коллективті түрде арыз жазса ғана жүктеледі. Ал қарапайым адамдар оған не жүгіне алмайтын деп. Ал мына қазір тәуелсіз болады. Тәуелсіз кез келген адам, мысалы, сіз де, мен де оған жүгіне аламын. Жүгіне. Қарапайым халық жүгіне алады оған конституциялық сотқа. Енді мынау азғантай уақыт қалыпты ғой, енді осы референдумның қабылдануына. Мына халыққа айтарыңыз болса. Енді сыр бойы әр уақытта да сайлауға үнемі қатысып отырады. Енді мына референдум біздің мемлекетіміздің дамуына үлкен саяси, мына қала берді экономикалық серпін беретін бір саяси реформа деп айтуға болады. Сондықтан да сыр халқы осы референдумға келіп 5 маусым күні өзінің дауысын берер. Сыр халқы әр уақытта да алда жүретін халық қой. Сондықтан да менімше ойлаймын, кез келген жаңалықтарды, кез келген дұрыс мәселелерді сыр халқы қолдайды деп есептейміз. Сондықтан да өздеріңіздің азаматтық құқықтарыңызды пайдаланып 5 маусым күні сайлау учаскелеріне барып өз дауыстарыңызды беріңіздер демекпін. Әңгімеңізге рахмет, Мұрат Бақтиярұлы. Жалпы ел тарихындағы елеулі оқиғаға осы бейжай қарамай белсенді қатысуға шақырамыз бізде көрермендерімізді. Өйткені бүгінгі Қазақстанның ғана емес, келешек ұрпақтың тағдырына да осы тікелей әсер ететін маңызды сәттен қалыс қалмайық. Рахмет сізге. Рахмет. Көрермен, біз өздеріңізбен келесі сейсенбіде тікелей эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар дейміз.